Жапонияда Халон тайфуннан 13 адам жарақат алды. Соңғы мәліметтерге қарағанда 12 префектурадан 230 мың тұрғын эвакуацияланбақ. Олардың арасында Кюсю аралы, Киото және Осака префектуралары бар. 4,5 мың үй жарықсыз отыр. 470-ден астам әуе рейсі кейінге шегерілді. Елдің оңтүстігінде теңіз қатынасы уақытша тоқтатылды. Қазір Халон дауылы Сикуку аралына жақындап келеді. Екпінді желдің жылдамдығы секундына 35-50 метр, ал теңіздегі толқының биіктігі 10 метрге дейін жетеді. Мамандар су тасқыны мен лай көшкіні болуы мүмкін деп отыр.